Талдықорғанда бағы өкілдеріне арналған семинар-тренинг өтті. Басты мақсаты үкіметтік емес ұйымдар мен журналистерді бірлесіп жұмыс жасауға шақыру. Дәлірек айтқанда үкіметтік емес ұйымдар мемлекеттік бағдарламаға мониторинг жүргізіп, оның қорытындысын масс-медиада дұрыс жариялау жолдарын үйретті. Жауаптылардың айтуынша, халыққа тиімді мемлекеттік бағдарламалар көп жағдайда дұрыс насихатталмайды, есесіне қоғамға пайдалы жобалар толығымен орындалмай қалады. Ал шараға бас аяғы 20-ға жуық бақ өкілі қатысқан. Қазір мына мемлекеттік бағдарламалардың қалай бақ өкілдерінде қалай жариялау жасау, осы жолдарын, стратегияларды түсіндіріп үйрету. Өйткені көп үкіметтік емес ұйымдар қазір мына мониторингпен айналысады, жолдарын көбі білмейді. Нәтижесінде мына осы біздің үкіметтік емес ұйымдар мемлекеттік дамыту бағдарламаларын халыққа дұрыс және тиімді жариялау жолдарын көрсету.